Біріккен қалаға арналған цифрлық технологиялар. Олар елді мекендегі жағдайдың барысын болжауға қалай көмектеседі. Жолдағы көлік кептелісін шешуге, және тиісті қызметті шұғыл әрі дер кезінде алуға цифрлық технологияның әсері қандай. Толығырақ цифрлық Қазақстан хабарының бүгінгі санында. Үлкен қаладағы өмір ағынын тұрғындардың өзі дәл қадағалай алмайды. Қайда не өтіп жатыр, қалай жетуге болады, қайда барып демалуға болады. Осының бәрі және бұдан да басқа көптеген мәселе тұрғындар өмір сүретін үлкен қалада секунд сайын орын алып жатады. Мүдделі адам бұл мәселелердің шешімін проблема туындаған кезде ақ білгісі келеді. Қалалық қызметтер мүмкіндігіне қарай жауаптарды дайындайды, бірақ олардың бүкіл қызметі осыған арналса, онда тікелей міндетін атқаруға оларда мүлде уақыт қалмас еді. Үйдегі әр тұрғынға жарылған құбырды қашан жөндейтінін түсіндіріп жүрген жұмысшының жұмысты мерзімінен кеш аяқтайтыны анық. Осындай сәтте астаналық тұрғындарға цифрлық технология көмекке келеді. Көптеген қосымша қала халқына ағымдағы жағдай туралы жедел ақпарат бере алады. Мобильное приложение Smart Astana. Smart Astana мобильді қосымшасы. Оны сынақ режимінде іске қостық. Қазір мобильді қосымшамызға 70-ке жуық әртүрлі қызмет шоғырландырылған. 2019 жылы Big Data қызметін жетілдіретініміз анық. Бұл қазақстандық өнім. Мобильді қосымшамызды дамытамыз. Ол бүгінгіден де жақсы. Әрі жылдан болады. Қазір аздаған кемшіліктері бар. Оны жетілдіріп оңтайландырамыз. Ақылды аудан жобасын дамытуды жалғастырамыз. Осы жобаға былтыр Еуропалық экономикалық комиссияны тартты. Олар бізге өте қызықты ұсыныстар тастады. Жақын болашақта Астанада заттар интернеті платформасын енгізеді. Интеллектуалды жүйе әр түрлі көздерден келетін мәліметтерді жинайды. Мысалы, су, электр және жылу энергиясы есептегіштерінің көрсеткіштері. Бірақ есептеу құралдарынан алынған ауқымды мәлімет өздігінен өңделмейді. Мұнда да цифрлық технология көмекке келеді. Big data. Big Data – бұл ауқымды мәліметтер. Оны қалай түсінеміз? Бұл 100% қазақстандық өнім. Ол деректерді жинайтын платформа. Бүгінде 60-тай әртүрлі дерек қор бар. Олар мекенжай регистрі, жеке және заңды тұлғалардың дерек қоры. Оның бізге қандай көмегі бар? Біз цифрлық картадан адамдардың қайда тұратынын, қайда жұмыс істеп, қайда оқитынын, кімнің автокөлігі бар, кімде жоқ, кімнің баласы бар, олар қай мектепке барады, маңында қандай аурухана бар екенін көре аламыз. Яғни осының бәрі жалпы жағдайды көрсетеді. Мысалы, біз қай жерде мектеп жетпейтінін, қай жерге аурухана керек екенін білеміз. Осы бойынша сараптама жасалды. Қазір әкімшілікте қызу талқылануда. Заманауи қалалар дегеніміз абаттандырылған, коммуникация жүргізілген, асфальт салынған, жүздеген тұрғын үйі мен кеңсесі және тұрғындары бар шаһар емес. Қазір қала құрылысшыларынан жылдамдық талап етіледі. Қала тұрғындары аялдамаға уақытында келетін автобусқа қанағаттанбайды. Оларға ыңғайлы да жайлы жаяу жүргінші логистикасы. Автобус аялдамасында әртүрлі қосымша қызмет керек. Бірақ бір ғана ақылды аялдамалардан қала ақылды болып кетпейді. Астанада бүгінде ондаған заманауи технология енгізіліп жатыр. Солардың арқасында қала өз тұрғындарымен және қонақтарымен тілдесе алады. В ближайшее время, я думаю, жақында қай жерге мектеп салу қажеттігі туралы шешім шығады деп ойлаймын. Қай жерде емхананың, аурухананың әлеуетін арттыру керектігі анықталады. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында денсаулық сақтау басқармасы үйге келетін дәрігерлердің шағын емханасын салуы мүмкін. Осының бәрі қарастырылуда. Ол бұрын қағаз түрінде болған. Адамдар жиналып отырып кеңесетін. Қазір шешім қабылдауға нақты жағдайды баяндайтын осындай платформа ұсынылып отыр. Ақылды қала дегеніміз жоғары технологиялы ғана емес. Сонымен қатар жан жақты ойластырылған болуы керек. Мысалы, автокөліктер адамдарға кедергі келтірмеуі, ал адамдардың әр минуты темір тұлпардан қауіптенумен өтпеуі керек. Ақылды қалада осының бәрі мейлінше үйлесім табуы тиіс. 70-80%. Оқушылардың шамамен 70-80% үйінен алыс жердегі мектепте оқиды. Бұл нені білдіреді? Яғни көлік желісіне қосымша жүктеме түседі деген сөз. Мектеп демалысы кезінде қалада көлік кептелісі болмайтынын байқаған шығарсыз. Сабақ басталысымен бұл үрдіс басталады. Неге? Себебі әр баланы ата-анасы мектепке автокөлікпен апарады.
цифрлық технология өмірімізді өзгертіп жатыр. Электронды кітап мазмұнын өз айтып береді. Ақылды аялдама ақырған аязда жылытат, жазға аптапта салқындатат, келесі ақылды автобустың қашан келетінін айтат. Ал сіздер әдеттегідей барлық жаңашылдықтар туралы цифрлық Қазақстан хабарынан біле аласыздар.